Елімізде жарияланған төтенше жағдай кезінде уақытша жұмысын тоқтатқан кәсіпорындар қайта ашыла бастады. Шымкенттегі оңтүстік арнайы экономикалық аймағындағы өндіріс орындарының 80% іске қосылған, қалған 20% жақын күндері жұмысын бастайды. Көбінде мұнда тұрмысқа қажетті заттар шығарылғандықтан сұраныс жоғары, дейді экономикалық аймақ басшысының орынбасары Ерболат Сариев. Карантин кезінде оңтүстік арнайы экономикалық аймағындағы кәсіпорындардың қуаттылығы 2 есеге дейін қысқарған. Алайда жалпы есеппен алғанда өндіріс көлемі азаймаған, қайта өсім байқалады. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда биылғы 1-ші жартыжылдықтағы көрсеткіш 2%-ға дейін еселенген. Кейбір кәсіпорындардың өндіріс қуат артып, сұраныстары жоғарылаған. Өзіңізге белгілі, карантин уақытында жалпы біздің арнайы экономикалық аймақтың ерекшелігі бізде тоқыма өнеркәсібі, тігін өнеркәсібі негізінен жаңағыдай сауда орталықтарында, базарларда сатылатын дүниелер. Ол сауда орындары жабық болғандықтан сбыт болған жоқ, сбыт болмағаннан кейін кәсіпорындар уақытша не азайтуға мәжбүр болды, не толық тоқтатуға мәжбүр болды. Қазіргі таңда алдағы бір 2 аптаның ішінде толық іске қосады. Арнайы экономикалық аймақта орналасқан Азалы Котын жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2017 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Жіберумен айналысатын кәсіпорын жылына 5600 тоннаға дейін өнім шығарып келген. Алайда бұл көрсеткіш карантин кезінде біршама төмен деген. Дегенмен өндіріс қуаттылығын 50%-ға дейін ұстап қалуға тырыстық, дейді зауыт басшылығы. Енді бізге көбірек ауыр соққаны жұмысшының 50-60% қалан тұрғындары емес, аудан тұрғындары болғаннан кейін карантин кезінде қала жабылып қалған кезде жұмысшыларымызды алып бере алмай сол кедергі болды, бірақ оның сол карантиннің кезінде де 50%-ға жұмыс өндіріс қуаттылығын түсірмей жұмыс атқардық. Бүгінгі күнге карантин жеңілдетілгеніне байланысты жұмысшыларымызды қаланың сыртынан алып келіп жұмысшыларға уақытылы алып келіп отқанына байланысты өндіріс қуаттылығын қайтып 85-90%-ға жеткіздік. Бүгінгі күнде жұмыс жалғасуда. Бірінші кезеңге жоспарланған жұмыстарды толығымен іске асырған жіберу зауыты енді екінші кезеңге аяқ басқалы отыр. Бұйыртса мұнда мақтадан ерілетін жіппен қатар синтетикалық сұранысқа ие жіптердің де шығатын күні алыс емес. Жоба жанданған жағдайда 200 адамды жұмысқа тарту межесі тұр. Ол үшін орта арнаулы мамандар даярлайтын оқу орнымен келісім шартта түзіліп қойыпты. Гүлнар Асқарқызы, Руслан Тілеубердиев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.